Елімізде қарашадан бастап балалар мен жүкті әйелдерге вакцина салына бастайды. Өйткені бір айдан кейін елімізге Pfizer вакцинасы жеткізіледі. Денсаулық сақтау министрлігі шетелдік компаниямен екпенің 4 миллион дозасын алуға келісіп қойыпты. Оның 1 миллион 700 мыңы 12 мен 18 жас аралығындағы жасөспірімдерге салынбақ. Ал қалған бөлігі жүкті әйелдерге егіледі. Әзірге жүктіліктің қай айынан бастап иммундау жүргізілетіні шешілмеген. Оған қоса елімізде әлі Pfizer-ді сақтауға болатын арнайы тоңазытқыштар жоқ. Pfizer минус 80 градуста сақталмаса жарамсыз болып қалады. Алексей Цой болса, екпе келгенше барлық өңірге сатып алып үлгереміз деп отыр. Бірақ министр шетелдік вакцинаны алуға қанша қаржы жұмсалатынын құпия деп айтпады. Айта кетсем, қазір әлемде Pfizer-дің бір дозасы 20 еуроға саудаланып жатыр. Бұл теңгеге шаққанда 10 мың теңгеге жуық. Поставка ожидается. Қараша мен желтоқсан айларында елімізге Pfizer вакцинасы жеткізіледі. Бірақ оны қанша қаржыға сатып алып жатқанымызды айта алмаймыз. Өйткені келісім шарт бойынша компания бізге екпенің бағасын айтуға тыйым салып отыр. 5-11 жас аралығындағы балаларға келер болсақ, оларға екпе салуға басқа елдерде рұқсат беріле ме, соны күтіп отырмыз. Ал Спутник жасөспірімдерге тек шығарушы елде барлық клиникалық тексерістер өтіп тіркелген соң ғана салынуы мүмкін. Министрлік өкілдері вакцина елге жеткенде иммундалмаған балаларды мектепке кіргізбей қою секілді талаптар болмайды деп сендірді. Санаққа сенсек, оқу жылы басталғалы 9100-ден астам бала коронавирус жұқтырыпты. Салдарынан 3000-ға жуық сынып карантинге жабылған. Ал ревакцинация келетін болсақ, Алексей Цой вакцинациялау басталған 9 айдан кейін қайта иммундауға кірісуге болады деді. Яғни біздің елде бұл мерзім келесі айға тура келеді. Бірақ әзірге екпенің 3-ші дозасын кімдер нақты қай вакцинаны алары белгісіз.